Сәлем, достар. Біз ойыншықтар әлемінде жүрміз, короче. Қалайсыңдар? Өтіп кете берсін. Күшті. Әрқайсысы бір-біреуден ұстап алып. Дәу мишка. Қимай тұр. Дәу машина. Кән? Мам, не деген игрушки. Ұсынап тұр ма? О, бұлар жатыр ғой ұзындарынан. Ана жақта да бар. Пингвин бар екен ана. Кән пингвин? Ана пингвин. Иә, еще мына жақта қара мысық бар, иә. Ай, қорқынышты. Анан алшы, жердегі түсіп қалды. Жылан тұр. Жылан. Халық. Халық тұр міне. Халық па? Балақайға келсеңіздер. Мынандайлар. Иә. Балақайға келсеңіздер, машиналар. Және автоматтар бар. Иә. Автоматтар бар. Достар, балақайға келіп көріңіздер. Біз балақайдан осындай ойыншықтар алдық. Көптеген ойыншықтар алдық. Мен кішкентай өзіме ыңғайлы мишка алдым. Сердечкісі бар. Мен өзіме ұшақ алдым. Бір жақсы құйрығы жарақаттанып қалды. Сындырып алдың ба? Ал, Дарын, сен? Ал менде көп дәу машина. Аха. Мынандай машина. Жүргізіп көрсек, кән, машиналарың күшті жүре ма? А мынау не? Мынандайды алдың ба? Синий трактор. Бұның өлеңі қосылады. Болды, өлеңін өшіре сал. Ал мынау мотоцикл. Ойыншықтарың ұнады ма сендерге? Иә. Мынаны көрсетіп едік қой. Міне, қасыңыз. Ол 95-тен ба, бір машина әйтеуір. Ұша ма? Иә, достар, күшті. Ұнады ма сендерге? Иә. Достар, лайк басып, комментарий жазып, сау болыңыздар.